Assalamualaikum. Hayırlı gün, hayırlı vakit. İkinci bölüm bastayımız. İkinci bölüm bizde Davos kalay şıl jatır. Yendi jahşı vatkan çıkar de boylayımın. Allah'ın kalau men. Salamatsız ba? Davos jahşı vatkan bolsa plus 10 koysanızlar. Hayırlı gün. Мен естігенмін алдында WhatsApp арқылы осы не Instagram арқылы видео шақыру болмайды. Сол секілді жаңағыдай тікелей эфирге басқа адаммен де тоже шыға алмайтын сияқтымыз. Сондай бір шектеулер бар секілді. Соны естіген болатынмын. Қазір біз Дубайдамыз. Дубайдан дуай дуай сәлем. Дубайдан шығып жатқан алғашқы эфиріміз. Құттықтап қойсаңыздар болады. Алла сізге де бізге де қайырлы берекелі етсін. Окей. Енді жаңа біз айттық. Жалпы мына схеманы мен түсіндірдім. Иә, түсіндірдім. Енді сұрақ туындайды да. Қалай жасаймыз бұны? Қалай істейміз? Қалай мен ішімдегі әке образын жақсартамын? Қалай ішімдегі әке образын минустан плюске аударамын? Иә? Негізі ол өте оңай. Өте оңай. Бірінші қадам ол ең алдымен өзіңді сезіну, өзіңді тану. Иә, өзіңді сезіну, өзіңді тану. Екінші ішкі мынау түйсік дейміз ғой енді, ішкі түйсікпен оңай жеңіл түрде байланысқа шығуды үйрену. Одан кейін әкемен байланысты, әкеге байланысты, сосын ер адамдарға байланысты ішімдегі негативті образдарды, модельдерді анықтау. Келесі төртінші қадам сол модельдердің артындағы ниетті анықтау. Қандай ниет жатыр? Содан кейін сол ниетке сәйкес жаңа, позитивті, экологичный модель құрастыру. Иә, альтернативті, негативке альтернативті, позитивті модель. Соны сосын бекіту ішкі түйсігімізге, ішкі жан дүниемізге. Болды, болды. Қалай соны бекітеміз? Жаңа мінез құлық моделін автомат түрде бізде сыртқы әлемде жаймен жақсы өзгерістер бола бастайды. Жеке өз басында сондай, курсқа қатысқан шәкірттерде дәл сондай. Енді сұрақ, кім осы алгоритмді оңай, жеңіл түрде өміріне қолданғысы келеді? Бар ма? Бар ма араларыңызда осы алгоритмді үйреніп алып, иә, өмірімде оңай, жеңіл, тиімді қолданамын? Фокус, то есть табыстың көбеюі осының салдары болады да, негізі. Көп жағдайда адам табысты көбейтемін деп табысқа әсер еткісі келеді, табысын өзгерткісі келеді, бірақ ол пісіп тұрған алманы жұлып алып екі алма қылумен тең да. Пісіп тұрған алманы жұлып алып екі алма қыла алмайсыз ғой. Оны не істейміз? Ол алманы, ол алма жемісін әкеп тұрған ағаштықа басқа күтім жасаймыз, дұрыс па? Оның тамырына қажетті минералдарды береміз. Оның бойындағы құрттардан тазартамыз. Жақсы жеміс беру үшін оны кесеміз, қырқамыз. Керек еместерін алып тастап, керектерін қалдырып. Келесі жылы ол 2 есе, 3 есе алма беруі мүмкін. Жеміс беруі мүмкін, дұрыс па?
Мен байқағаным, көп адамдар тамырын өзгертпейді да, иә, почвасын, топырағын өзгертпейді да, ана уже жемісіне әсер ете бастайды. Мен жемісін өзгертемін, жемісін өзгертемін деп. Жаным ау, жеміс ол жақтан көбеймейді, жеміс нау, тамыр жақтан. Ал менің тамырым ол менің ең бірінші әкем, анам. Бірінші сол образдарды түзетуім қажет. Содан кейін барып, жемісі де түзеледі, көбейеді. Түсіндіре алдым ба? Вот. Енді біраз адамдар мен деп жатыр. Өте қуаныштымын, өте қуаныштымын. Енді сіз қаншалықты өзіңіз өзгеруге дайынсыз? Бірден 100%-тің арасында. Қаншалықты сіз өзіңізбен жұмыс жасауға дайынсыз? 1 мен 100-дің арасында. Өйткені сіз қаншалықты өзгелерді өзгертемін деген фокустан өзімді өзгертемін деген фокусқа ауысуға дайынсыз. Дайынсыз ба? Кім дайын? Өзгелерді өзгертемінен өзімді өзгертемінге ауысуға. 100, 70, 80, ну, минимум 80% болған дұрыс. Минимум. Минимум 80% болған дұрыс. 70 болса енді под вопросым енді. Под вопросым. Минимум 80 болған дұрыс. Сонда дайынмын дегенге келеді да. Енді себебі не үшін өзімді өзгертуім қажет? Қай бір қауым, адам өзін өзгертпейінше Алла оның жағдайын өзгертпейді. Түсіндіре алдым ба? Кеше форумда айтады Қуаныш мырза, адам бір нәтижеге жетуде әрдайым екі жолдың біреуін таңдайды дейді. Ол қиын жол, ол оңай жол, яғни жеңіл жол, қиын жол, жеңіл жол. Қиын жолды таңдаған адам, ода жетістікке қиыншылықпен жету моделі бар. Жеңіл жол дауыс шығып жатыр ма? Дауыс үзілген жоқ па? Егер де адамда жаңағы жеңіл жолды таңдаса, ол жетістікке сонымен жете алады дейді. Екі жол бар да, міне, екі жол бар. Екі жол бар бір нәтижеге жетуге, бір жемісіне жетуге. Вот. Енді. Бірақ адам саналы түрде бірақ адам саналы түрде жеңіл жолды қалайды. Жеңіл жолды қалайды. Ал бейсаналы түрде, иә, түйсік деңгейінде ол қиын жолды таңдаған болуы мүмкін. Ол саналы түрде жеңіл жолды таңдағанымен, бірақ ол қиын жолмен жүре бастайды. Не үшін? Себебі оның түйсігінде оңай жерде ақша жоқ. Оңайлықпен ақша табуға болмайды. Оңайлықпен қайдағы миллион? Да? Біздің әулетімізде миллионер болмаған, да? Көп ақша бұл зиян. Немесе, көп ақша табу үшін сен көп еңбектену қажетсің, да, там, шаршау, қиналу қажетсің. Иә, егер сол модель болса, түйсігінде ол бәрібір сол жолмен жүреді. Сол модельмен жұмыс жасайды бәрібір де. Қаласа да қаламаса да. Мен сіздерге бір қызық оқиға айтайын, да? Тұздық болу үшін. Қалай адамның ішкі халі сыртқы жағдайға әсер етіп тудыра алады. Біз аптасына бір рет, кейде екі рет, кейде екі аптада бір рет жұбайымыз екеуміз
Spa'ga baramız. Там 3-4 саат боламыз да. Содан кейін шыққан кезде күшті керемет сезіммен шығамызсың. Релакс, бүкіл денең босаңсып, әдемі, күшті, керемет сезіммен шығамыз. Керемет сезіммен шығамыз. Сөйтіп машина отырған кезде радио қосамыз. Радио қосқан кезде бір күшті, біздің халімізге сәйкес күшті бір музыка ойнайды. Рок емес, хип хоп емес, да бір керемет тамаша ән айтады. Сосын мен бұны өзіме сұрақ қойып қойдым, менің халім радиоға әсер етті ма деген дейді. Екінші рет солай істедім, радионы қосам, басқа музыка, бірақ күшті сондай музыка, халге сәйкес. Вау! Тағы да үшінші рет, төртінші рет, бесінші рет қай уақытта да радионы қосамын, сенің ішкі халіңе, релакс халіңе сәйкес музыка шығып отырады. И менде автомат түрде теория практикада дәлелденді. Оказывается, адам сыртқы әлемді өзгерту арқылы ішкі халін өзгертпейді екен. Ішкі халін өзгерту арқылы сыртқы әлемді өзгерте алады екен. Вау дедім ше, біздің жасап жүргеніміз дұрыс екен ғой. Ең бірінші, әр адам өзінің ішкі халін өзгерту қажет екен. Сонда оның сыртқы жағдайы өзгереді. Ал қаншама әйелдер, иә, күйеуімді өзгертем, ананы өзгертем, немесе қаншама еркектер, әйелімді өзгертем, отбасымды өзгертем, бастықты өзгертем, патшаны өзгертем деп жүргендер көп естимін да. Жаныма, оларға тиісудің қажеті жоқ. Өзіңді солай өзгерт. Радиодан үнемі солай өлеңдер береді. Жоқ жаным, ондай емес. Мен қосқан радио классикалық радио емес. Ол жерде хип хоп та беріледі, да? Ол жерде крошка маянт та береді. Ол жерде шакирант та береді, да? Бірақ именно мен қосқан кезде, иә, и то ол, біз спадан бір уақытта шықпаймыз ғой. Кейде түсте, кейде кешке, да? Кейде түстен кейін шығамыз. Мен ойладым, бұл сәйкестік па деп. Жоқ, олай емес екен. Кейін мен былай көре бастадым. Ішкі хал арқылы не дұрыс ұстау арқылы қарым қатынасқа мән бере бастадым. И шынымен де жақсы өзгерістер бар. Қазір бір минут. Окей. Сонымен дальше тағы қандай айтсам болады? Осы релакс халде жүріп сатқан кісілерде де өзгеріс болып жатыр. Өзгеріс болып жатыр. Минимум екі есе сауда болды. Екі есе сауда болды. Яғни шынымен де адам релакс халде жүру арқылы ол қарым қатынасы да реттеле бастайды, жұмысы да, кәсібі де, денсаулығы да реттеле бастайды. Қоршаған ортамен қарым қатынас дұрыстала бастайды, өзімен қарым қатынас дұрыстала бастайды, Раббысымен, да. И бұны мен релакс халі деген сондай ат қойып қойдым. Осы нәрсені бағу, осы нәрсені ұстану, осы нәрсені жасау, и ол релакс халді бұзатын дүниелерден алыс болу. Алыс болу. Осы нәрсені кеше ғана Михаил Дашкиев, ол да осыны айтты. Артем Овечкин, ол да осыны айтты. Қуаныш Шонбай тоже осыны айтты. Сосын жаңағы айлық
обороты деді ғой деймін қателеспесем 12 миллион доллар ханым Әсел ханым тоже осыны айтты иә ендеше барлығы бірдей келісіп алған жоқ шығар олар бір бірін танымайды да иә тек қуаныш оңбай таниды бәрін бірдей бірақ бір қызығы еще олар бір бірінің презентациясында отырған жоқ бірақ айтып жатқан әңгімелері бір болып тұр да и мен сол нәрсені вау дедім ол жайдан жай емес иә дәл солай дәл солай өйткені сыртқы әлем ол менің ішкі жан әлемнің айнасы менің жан әлем айнасы егер менің өмірімде дау жанжал кризис ау қарыз болып жатса онда менің жан дүниемде сол нәрсе болып жатыр ұзақ уақыттан бері болып жатыр ол кеше ғана пайда болған жоқ ұзақ уақыттан бері сол болғаннан кейін сыртқы әлемде де сол нәрсе шыға бастайды жеміс ретінде и қайта ол жақсы ол жақсы қай жағынан мен білемін де менің жан дүниемде не болып жатқанын енді тек қана соны реттеуім қажет менің мақсатым менің фокусым соған ауысады че то не то не белгі беріп жатыр маған алла тағала осы ситуация арқылы и мен сұраймын өзімнен түйсігімнен трансформациялаймын болды реакция кетеді реакция кеткеннен кейін біраз уақыттан кейін қарасақ анау ситуацияда жаймен жаймен шешіле бастайды алланың қалауымен и все и все ешқандай қиын нәрсе жоқ қиын дедіңіз ба қиын болады жеңіл дедіңіз ба жеңіл болады қай жолды таңдайсың сол жолды өзің жүресің точка алла тағала бәрімізге таңдау еркін беріп қойды и қазір сіздерде таңдау еркіңіз бар не қазір сізде бір жағдайда тұрсыз мысалы да бір халде бір жағдайда тұрсыз таңдау бар осы халмен жүру ары қарай жалғастыру жалғастырамын осы халімді иә екінші таңдау жолы бар жоқ болды осы уақытқа дейін өмір сүріп келдім там 5 жыл бойы ешқандай өзгеріс болған жоқ или 10 жыл 20 жыл бойы әлі сол баяғы жартас баяғы жартас точка мен енді өзгеремін мен енді өзгеремін ішкі халімді өзгертемін жан дүниемді әртүрлі негативті модельдерден тазартып позитивті модельдерді орнатамын соның ішінде ең бірінші жаңағы әкеге байланысты әке образына байланысты одан кейін ары қарай уже табыс клиент иә и содан кейін әсте әсте құдай қаласа сол өзгерістерді мен сезінгім келеді жемісін жегім келеді иә аллаға жақындағым келеді өзімді танығым келеді дегендей дайын болсаңыз иә дайын деп жазсаңыз мына жерге кім дайын екінші жолды таңдап сол жолмен жаңа жолмен жүруге даму өсу өзгеру жақсы жаққа кім дайын болса дайынмын деп жазсаңыз мен сіздерге бір жақсы ұсыныс жасайын бір жақсы ұсыныс жасайын ол ұсыныс именно Дубайдың энергетикасымен берілген ұсыныс дейінші кеше айтады егер бейшара сезім келсе Дубайға кел дейді білесіз ба не үшін а Дубайға келгендер білетін шығар білеміз бейшара сезім келсе Дубайға кел дейді Ареке онда сізбен бір сұхбат болса иә қазір сияқты иә бір қысқаша ну сіздің сізге қалай әсер етті ішкі хал как раз екі микрофон да бұйырса бізде қасымызда Арман мырза бар Арман мырза қысқаша айтып өтсеңіз жалпы адамның ішкі халі оның қарым қатынасына кәсібіне табысына қалай әсер етеді баршаңызға ассалаумағалейкум есімім Арман Серікұлы Алмекенің осы жаққа бірге студент позициясына түсіп бірге келіп білім алып жатырмыз енді осы жерде
Мен да отдел продаж, сатуу, продажа менен айналсам го. Сол себептен маган энди сонун тургусунан айтсам жаксырак болот шыгар. Конечно, өзүңүздүн салаңыз боюнча. Өз салам, өз компетенциям. Мына биз бизнеспен айналсабыз го, бир нерсени жасайбыз, сатабыз, саткыбыз келет, кәсіппен айналысып жүрмүз. И осы уақытқа дейін қараған кезде мен де өзімнің жеке коучинг менторлықта жүрген адамдар, наставничествода жүрген адамдардың барлығы бір өздеріне бір нәрсе қойып, сол ішкі бір травма дейік, блок дейік, ішкі бір өздерінің ескі убеждение дейік, соны жабу үшін ол кісілер кәдімгідей енді бір сөзбен барып газовать етіп жасап жүрді. Бір қызығы сол ақшаны табады, соны жасайды, соған жетеді. Бірақ сол нәрсеге жеткеннен кейін енді алла қалауымен иә нәтижені ала береді ғой. Ол кісілер барған кезде ішкі халі, сыртында барлығы күшті, ақша да бар, дүние де бар, барлығы әдемі кеткен, бірақ ішкі халі өте нашар да. Ішкі күйі өте төмен, бірнәрсе ұнамай тұрады, желаниясы жоқ. Яғни біз енді қазіргі кезде түсініп тұрмын, бір басқа бір нәрсені айтып жатқан сияқты шығармын, бірақ ақшасы бар болып тұрған кезде ішінде сол ақшам бітіп қалады, осыны сақтап қалуым керек деп қорқып тұрған халіндегі үрей, сол сезімдер, осы нәрселер вот кәсіпкер үшін өте опасны да. Өйткені сол кезде ол оған рационально қарамай, эмоционально қарап сезімдер шығады ғой. Примерно кешегі менің ой түйгенім, айлық таза табысы уже 3 миллионнан жоғарылай бастайды ғой, сол 3 миллионда басталады да, короче. Таракандар шығады ма? Ақшаға байланысты таракандар. Тез құрту қажет. Әйтпесе ұрылар тартылады да, немесе Дубайға көшіп кету керек. 33-ші бір туысқанына сыйлық алып береді да. Үй алып қою керек, жер алып қою керек, ақша бітіп қалады, ақша құнсызданып жатыр деген сияқты. Вроде бы өз үшін тауып жатыр, бірақ өзі жұмсай алмайды. Иә, өзіне жұмсай алмайды. Неге? Өйткені ішкі халдегі, ішкі күйдегі, ішкі состояниедегі бір сезімдер, блоктар, травмалар адамға кәдімгідей кедергі келтіреді. Ол бір жағы түсінгенім, екінші бір жағы жаңадан бастап, кәсібін бастап, енді жасап, бірдеңе сатамын, бірдеңе еселеймін, масштабқа шығамын дейтін адамдар болатын болса, эксперт мамандар болатын болса, ол кісілерде қандай нәрсе болады? Өте қызықты, кеше де соны прям әдемі айтты. Бізде образ қандай? Бізде сату керек, ойбай, рилс түсіру керек, жасау керек, вебинар өткізу керек, клиенттермен сөйлесу керек, давайте кеттік, мен ақша тауып алуым керек деп жаңағыдай. Менің терминім бойынша сіз маған айтатындай газовать етші деп. Тек қана газовать ету деген процесс. Бұл режимде адам өте көп өзінің энергия ресурсын жоғалтатынын мен однозначно түсіндім. Өйткені мен енді компаниялармен көп жұмыс жасаймын, отдел продажа бар, кәдімгідей кірген кезде 5 адам или 10 адам или 20 адам 30 адам вот қазір тренингке шақырып жатыр. Алла бұйырса Алматыға барғаннан кейін оларда 40-50 менеджер по продажам, бірақ 45 қатысатын шығар, 50 менеджер по продажам. И оларда күнде таңның атысынан кештің батысына дейін звонокта тұрады алмеке, ну там 10-нан кешкі сағат 7-ге дейін деген арасында 1 сағат 2 сағат перерыв. И бір қызығы не, адам сол жерде мен қиналып, мен жыртылып, кәдімгідей мен напрягаться етіп 10-нан 7-ге дейін, иә, 10-нан 7-ге дейін үздіксіз телефонмен мен газовать етуім керек деп кәдімгідей через силу, через қиындық, қиналу, пахать ету, иә, пахать ету, есекше пахать ету деп кеше айтты. Ишак болып пахать етіп деген сияқты түсінікпен жұмыс жасайды. Иә, ол оның ақиқаты еще. И ол сол ақиқатты қорғайды. Дәлелі кәдімгідей. Сенеді иә соған. Сенеді, соны ақтайды. Иә. И сол себепті де мынау енді сіздерге Алмас мырзаның оқырмандарына түсінікті деген ойдамын. Ол кісі де ақша тең болады деген өзінің бір қойып алған нәрсесі тұр ғой. Енді сол кісілер көп энергия жоғалтпай, жаңағыны сіз айтып отырғандай,
релакс халде продажа жасау. Бұл шынымен де X3, X10 жаңағы сол жердегі мысалдардың өзін біз кәдімгідей көрдік, иә. Это вообще было шикарно, маған бомба болды. Ну, тот же самый Асель ханым, 12 миллион доллар. Сіздер енді даже білмеймін енді, ойлаңыздаршы, ол кісіде бірнеше бизнес бар, соның бір бизнесінде ол кісі малдың, иә, сиырдың, условно говоря, қара малдың жүрегін корм жасап, содан иттерге тамақ жасап сатады екен. Вообще миға кірмейтін нәрсе де. Бұрын тастайтын. Бұрынғы кісілер тастайтын. Ол енді мүлдем бөлек, басқаша көзқарасты, яғни жоқ деген нишадан кәдімгідей еще содан ақша жасап отыр да. Одан кейін олар жаңағы сиырдың етінен паштет жасайды екен де, сол паштет жасауға кеше ғана айтып жатыр, Ресейден мықты бір поварды алып келіпті, 5000 доллар төлеп тауған рецепт жасап беруіне, 5000 доллар. И қасындағы жаңағы сол хозяйствоны жасап басқаратын азамат, суммасы эти қалай ол 5000 доллар деп жаңағы ғана в шоке болған ғой. Не, ал 5000 теңге доллар төлейміз, өзіміз көре салмаймыз иә, ютубтан деген де. Иә, өзіміз ақ жасай салмаймыз ба, өзіміз ақ ютубтан гуглдан қарап өзіміз ақ істей салмаймыз ба деп айтты. Ну примерно енді соған ұқсас әңгіме айтқан сияқты. Ақиқатын ала біледі. Сол жерде анандай ғой, адам өзі по факту ақша алып келетін әрекетті жасамай напрягаться етіп, стрессовать етіп, прям бүкіл организмін сжимать етіп болмайтын нәрселерді, сезімдерді. А қазір соның өзі, сол кәсіптің өзі 35 миллион теңге әкеліп отыр. Айына обороты 35 миллион теңге. 5000 доллар төледі. 5000 доллар салды. 35 миллион ай сайын әкеліп отыр. Плюс минус. Иә, енді вообще шикарная схема ғой, короче. Икс сколько там вообще, икс там 10-тен де көп болып кетті да. Икс 12 па сондай болып кетті, иә. Икс 12 болып кетті. Сол себепті енді менің түсінгенім осы өте үлкен екі ой. Мен кәсіпкерлермен жұмыс жасағаннан кәсіпкерлерге сол оборотты продажа арқылы, құралдар арқылы көтеру керек дегенді ұстанатын адаммын. Но плюс еще ішкі хәл, адамның ішкі релакс состояниесіндегі продажа, ол ең тиімді, ең хайырлы, енді хайырлы деп мен өзім баға беріп отырмын. Ең тиімді, ең хайырлы, ең сондай адамға бір берекелі болатын сауда дегенді осындай тұжырымға келдім. И сату мамандары, менеджерлерге, барлық кәсіпкер адамдарға да осы жолды насихаттау, что қиналмайық, жыртылмайық, жанбайық, выгорать етпейік, спадқа түспейік, біреумен қырылыспайық, командаңды бар, командаңның басын шаппайық, спокойно релакс халде, четко, осознанно Алламен байланысын жақсартып, үйдегі адамдармен байланысын жақсартып, командамен байланысын жақсартып, вообще кәдімгідей. Оны біз енді Алмеке екеуміз, біздің өзіміздің термин бар, әулие, режим әулие деген. Сол режим әулиеде жүріп, мощный цифрларға жетуге болады, короче. Иә, Алланың қалауымен, иншалла. Алланың қалауымен. Просто вопрос рахмет. Времени. Рахмет, әреке, бөліскеніңізге. От души. Ішкі ойларыңызбен, инсайттарыңызбен Алла қайырлы берекелі қылсын бізге де, оқырмандарға да. Әмин, әмин. Қандай инсайттар болды, жазып жіберсеңіздер, құрметті көрермендер, оқырмандар. Сезініп отырмын ұстаз дейді. Вот. Релакс сезімде өзімнің бойымнан өткізіп отырмын, Аллаға шүкір, бізге де нәсіп етсін. Әмин, әмин, әмин. Сосын жаңа айтты бір кісі, то что релакс халде көп идеялар келеді дейді, инсайттар келеді дейді. Ол да рас негізі, өйткені кеше Қуаныш Шонбай да айтады, басында там 100 бірнеше миллион қарызға кірген кезде оның ұстазы Артем Овечкин айтады, там бір медитация береді, соны жаса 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 жаса, соны жасап болғаннан кейін ол релакс халге түседі. И сол кезде идеялар келе бастайды оған. И сол идеясы там 100-ден аса миллион ақша алып келеді. Вот. Именно сол релакс халді ұстап отыру өте маңызды. Маңызды.
Я бізде де мурашки по коже. Режим әуелі қосып алу керек болды. Вот именно қалай қосамыз, мәселе сода. Вот. Жо, ол қосып алғандай қалай оны ұстап тұрамыз, ол вообще мәселе, да? Ол қосқаннан кейін өшіп қалуы мүмкін 5 минутта. А вот оны ұзақ уақыт. Рахмет, сіздерге қайырлы, пайдалы білім болсын. Құрметті от души шақырғаныңызға рахмет. Аяғысынан қонақ болып келдік. Аллаға шүкір. Қонақ үйде қонақ болып жүрміз. Қонақ болды. Вот это режим әулие. Сен от души. Шынымен де біз жалпы сол Дубайға келгеннен бері біз өзіміз релакс халде жүрміз әрекең екеміз. Қай жерден басталды? Аэропорттан басталды, короче. Аэропортта кесек очередь, бір 20 адам ба тұр. Сосын бір уақытта әрекеңнің бір танысы шықты. Ол жүріңіз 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 деді. Екінші касса ашылған екен, екінші касса алып келді. И 20 адамды күтпей ақ өтіп кеттік. Керемет, күшті. Одан кейін оның ішінде тағы қаншама адамдармен танысып, и қонақ үйде де кескен кезде мынау күшті мына фонға берді да бізге. Әдетте мүмкін басқа фон беретін еді. Вообще мынандай фон жоқ та. Вот. И қайда барсақ та сондай бір ерекше сезім, как будто алақанмен қарсы алады, салып и алақанмен шығарып салып жатады да. Вот. И тағы да біз түсіндік, то что егер адам өзі сол релакс халде жүретін болса, оның сыртқы әлемі соған сәйкес құрастырыла бастайды екен. Соған сәйкес құрастырыла бастайды екен. Егер менің ішкі халім агрессивный болса, сыртқы әлем солай агрессивный құрастырыла бастайды маған. И жаңағы через күш дәлелдеу арқылы мен өтіп жүруім қажет болады. Ал егер менің ішкі әлемімде мейірім, махаббат, жылулық, сенімділік болса, сыртқы әлемде дәл солай маған құрастырыла бастайды. Соған сәйкес адам кездеседі, соған сәйкес ситуациялары болады, соған сәйкес мекен, уақыт құрастырыла бастайды. И бұл ақиқат. Өйткені Алланың өзі Құранда соны айтты. Рағат сүресі 11-ші аят. Түсіндір алдың ба? Вот, енді сұрақ. Кім осы релакс халде жүріп, и қарым-қатынасында, и табысында жоғарылатқысы келеді. Вот сіздерге мен ұсыныс жасағым келіп отыр. Ол қандай ұсыныс? Ол Құдай қаласа, именно осы қазіргі айтқан маңызды тақырыптарды алып, құрастырып, арнай методикаларды жасап, медитациялар жасап, мысалы, бүгін жаңа таңертең Арекең екеуміз медитация жасадық. 40 минут медитация жасадық. И қазір Аллаға шүкір жан дүниеміз релакс халде. Именно таңертең кешке арнай медитациялар бар. Біз айтып отырмыз ғой жаңа көбірек релакс халде жүру үшін оның жасайтын амалдары бар. Оңай жеңіл амалдары бар. Соның бірі ол медитация жасау. Таңертең медитация жасаймыз, кешке медитация жасаймыз. Вот, жатар алдында. Сонда біз бұрықпен 3-4 қоянды аталамыз. Сол медитацияларды арнайы қазақ тілде, медитация дайындап қойғамын, музыкасымен қазақ тілде, арнайы техникалар дайындап қойғамын, 15 жылдық тәжірибемнің қаймағы ол, өзім олдан өткенмін, маған көмектескен, менен кейін 8 мыңға жуық шәкіртке көмектескен, 15 мемлекеттен. 60 күндік курс, онлайн курс қазақ тілде өзіміздің менталитетке сәйкес, шариғаттың шеңберінде, қарапайым 6 жас түсінетіндей тілде жасалынған 60 күндік курс. Аты мен баймын деп аталады. Мен баймын деп аталады. Сол мен баймын курсында қажетті медитация, қажетті техникалар, қажетті түйсікке жаңа модельдерді орнату сабақтары, куратор
болады, кері байланыс жасап отыратын, бақылап отыратын, бағыт бағдар беріп отыратын. Мен өзім боламын. Әр екі апта сайын сіздермен кездесіп, жабық эфир жасаймыз, сол жерде талқылаймыз, сұрақтарыңызға жауап беремін. Кейде ол эфирлерде біз медитация жасаймыз. Және де 60 күн бойы сіздерге бонус ретінде менің рухани дәрісім беріледі. Әр аптада рухани дәріс болады. Онлайн оған тегін қатысасыздар. Ол негізі ақылы. Ақылы. Әрі сертификат беріледі, да? 60 күнді бітіргеннен кейін сіздерге біз сертификат береміз. Міне, біздің рухани жаңару орталығында мен баймын курсын бітірді деген сертификат береміз. Және маңызысы бұлар емес. Маңызысы сіздің ішкі халіңіз иншалла өзгереді, да? Өзгереді. Бұрынғы алмас уже болмайды 60 күннен кейін. Кеше ғана бір кісі жазды осы мен баймын курсына қатысып жатқан, атын айтпай қояйын. Рахмет сізге алмас мырза, рахмет. Менің өмірімде осы күнге дейін болмаған өзгерістер болып жатыр. Қаншама білім алдым, қаншама тағы басқа нәрсе жасадым, бірақ именно осындай өзгерісті мен байқамадым. Рахмет, рахмет, рахмет деп бір емес екі рет маған солай жазды бір адам. Вот. А негізінде бізде ортақ чат бар. Ол жерге кураторлар күнде салып отырады. Қаншама шәкірттердің отзывтарын, өзгерістерін күнде салып отырады ол. Ол сансыз. Вот. Енді осы мен баймын курсында не айтылады? Мен баймын курсында біз рухани байлық пен материалдық байлықтың арасындағы балансты келтіреміз. Кейбіреуіміз тек қана материалдық байлықтың артынан қуып кеткеніміз, кейбіреуіміз тек рухани байлықтың артынан қуып кеткеніміз. Ол дұрыс деп айта алмаймын, ол тиімді жол деп айта алмаймын. Тиімдісі екеуін баланста ұстау. Материалдық байлық көздерін ашу, рухани байлық көздерін ашу. Сонда біз дүниенің ішіне кіріп кетпейміз, иә? Және қуып кетпейміз мына жаққа кіріп. Баланс болады бізде. Сол балансқа жетудің өзінің ережесі бар, өзінің қадамдары бар, өзінің инструкциясы бар. Сол инструкциямен жаймен 60 күн бойы үйренеміз. 3 күн оқу, 1 күн демалыс. 3 күн оқу, 1 күн демалыс. Кім дайын осы курсты өтуге? Кім дайын? Мен дайынмын деп жазсаңыздар. Мен дайымын деп жазсаңыздар болады. Ендеше мен түсіндіріп өтейін. Қазір осы курс жайында жарнама жасайын, иә. Мен дайымын дейді, вот мен дейді. Мен бүйтіп қояды. Ай, молодец. Қанша сағат болады? Күніне өзіңізге 1-1,5 сағат бөлсеңіз болды. Барлық сабақтар сіздің поштаңызға жіберіледі, видео, аудио нұсқалар. Ол сізде сақталады. Курс біткеннен кейін алып қоймаймыз, өшірмейміз. Сіз ақша төледіңіз ғой. Бұл ол курстың бүкіл материалдары сіздікі. Бір ереже бар, ішінге таратуға болмайды. Окей. То есть бізде андай бір не жоқ, шарт жоқ. Курс бітірдің, болды, енді достықтың бәрін жабамыз, анау мынау, немесе там 2 айдан кейін жабамыз, или 1 айдан кейін жабамыз, 1 жылдан кейін жабамыз деген нәрсе жоқ. Ол сізде мәңгілікке қалады, өзіңіз сақтап қойсаңыз болды. Кез келген уақытта ашып, қайттан оқи берсеңіз болады. Түсіндір алдың ба? Вот. Ережесі оны таратуға болмайды, сатуға болмайды басқа адамға, өйткені ол аманат. Және күніне 1-1,5 сағат өзіңіз арнасаңыз болады. Таңғы 5-те жіберіледі, кешкі 10-ға дейін. Кешкі 10-ға дейін қарасаңыз болады. Сөйтіп есеп береміз. Бүгін мен мынаны көрдім, мынандай сезімде болдым. Болды, қысқа нұсқа. Үлкен былай реферат жазудың қажеті жоқ. Барлығы бұл курсты әдейі орысша айтқанда налегке жасалған курс, жеңіл жасалған курс. То есть күніне 1% өзгеріп отырамыз да, и соңында 100% өзгеріп шығамыз иншалла. Режим әулиеге өтетін курс па? Иә, құдай қаласа. Құдай қаласа. Егер ішкі блоктардан арылғыңыз келсе, табысты көбейту жолдарын іздесеңіз, қарыз кредит көбейсе, рухани кризис сезіп жүрсеңіз, да, тапқан ақшадан ләззат сезбесеңіз, бұл бір жерде тұрғандай сезім болса, да, рухани жан тыныштығы болмаса ұзақ уақыттан бері,
как раз осындай жағдайда жүрген адамдарға мен баймын 60 күндік онлайн курсым сізге арналған. Себебі мұнда ішкі ақша блоктарын шешеміз, рухани байлықтың көздерін ашамыз, байлыққа апаратын жаңа сценарий жазамыз, өте маңызды. Рухани байлық пен материалды байлықты баланста ұстауды үйренеміз. Нәтижесінде табыста, қатынаста береке пайда болады. Иншалла, Алланың қалауымен. Бұл 60 күн болады. Бұл 60 күн болады. Ой, сори. Бұл 60 күн болады. Бұның құны, бұның құны 600 мыңнан, негізі құндылығы 600 мың, бірақ біз бұны сіздерге 140 мың, 140 мыңға сатып жатырмыз. 60 күндік курсты 140 мыңға сатып жатырмыз. Так, әйгерім қарым жазады. Қайырлы күн баршаңызға, өте құнды сабақ, өте керемет өзгеріс болды өзімде. Не дейді? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 15 миллион теңге қарызынан құтылдым дейді. Құдай ау, не дейді мына жерде? Алла қайырлы берекелі қылсын. Әйгерім қарым, өте қуаныштымын. Значит, осы уақытқа дейін ол 15 миллион тудырған бір модель болды ғой іште. Дұрыс па? Бір модель болды. Енді мінекей Аллаға шүкір құтылдық. Е? Молодец, молодец. Өте қуаныштымын. Так. Комментарийді уақытша өшірдім. Қайда хабарласамыз, қайда хабарласамыз, мен сіздерге қазір бірден реквизитті көрсетіп қояйын. Міне, мынау реквизит, осыны скриншот жасап алсаңыз, Каспи Голд осы нөмірде, Халық Банк осы нөмірде, чек пен атыңызды 81-40-қа жіберу қажет. Қазір броньдап қойсаңыздар, 10 мың теңге төлеп, себебі топта адам саны шектеулі, бұл 20-сына басталады. То есть ертең емес, ар күні басталады, 20-сына басталады. 10 мың теңге қазір бронь жасап, қалғанын ертең төлей берсеңіз, бүгін ертең төлей берсеңіз болады. Чек атыңызды осы нөмірге жіберемін, 81-40-қа. Бағасы 140 мың теңге. 140 мың теңге. 140 мың теңге ол өзіңіздің сол өзгерісіңізге, біліміңізге салған ақша. Келістік па? Мен де қазір 700 мың теңгелік форумға келіп отырмын ғой. Көп нәрсе алдым, Аллаға шүкір. Көп нәрсе алдым. Сонымен бірге бүгін ертең ғана уақыт қалып отыр. Каспиден 12 айға бөліп төлеу бар. Рассрочка бар. Егер дәл қазір 140 мың болмаса, сіз айына 70 мыңнан бөліп төлеп қатыссаңыз да болады. Түсіндіре алдым ба? Осы айға 70 мың, келесі айға 70 мың төлеп қатыссаңыз да болады. Немесе Каспиден 12 айға бөліп төлеуді алсаңыз да болады. Ол үшін жаңағы Камшат ханымға жазсаңыздар 8777-679-8140. Мен баймын курсына қатысамын деп, и все, сізге тіркелу жолдарын көрсетеді. Келістік па? Алла қайырлы берекелі қылсын. Та кімде қандай сұрақтар бар? 5-10 минут сөйлесейік. Өте құнды ақпарат дейді, рахмет, Алла разы болсын. Мен дайынмын, мен дайынмын дейді, мен дайынмын, Алла қаласа. Курс қанша? 140 мың теңге курс. Так, мен баймын. Ага, старт 20.02.23. 8777-679-8140. Қайда білім алуға келдіңіз? Дубайға ғой.
Дубайда 2 күн бизнес форум болды. Мен жылауықпын, қалай шешуге болады? Негізі жылаған жақсы, жылай берген дұрыс. Ол ішкі эмоциялар шығып жатыр ғой. Ол жақсы. Амин, амин, амин. Әкем негативті айта береді. Сендерге болады. Ол қандай марада түсініксіз болды кішкене. Жолдасбек. Сұрақ түсініксіз болып тұр. Сұрақ жоқ сияқты ғой. Саламат ақша қолдың кірі дегенді қалай, наверное, түсінуге болады деген сұрақ та. Иә? Ақша қолдың кірі деген ол негізі модель. Ол наным сенім. Егер адамның түйсігінде сондай модель болса, сондай наным сенім болса, сол модельге сәйкес ол әрекет етеді, амал жасайды, шешім шығарады. Сәйкесінше мындай модель бар адамда көп ақшаны ұстау ол бір дискомфорт тудыруы мүмкін. Өйткені ол кір секілді. Үсті басында кір көйіп жатқан секілді сезім болады да. Ол модельді ауыстыруға да болады. Позитивке. И сәйкесінше жағымсыз сезім кетеді. Амин, амин, амин. Мен курстар аламын, бірақ әрекет ете алмаймын. Неден? Іштей дайын емес көрінемін. Санам өзгерісті қалаған мен дейді. Иә, өйткені көп жағдайда курста берілген дүниелерді адам не үшін орындамайды? Себебі оның ішкі жан дүниесінде сол курста беріліп жатқан нәрсеге қарама қайшы модель болуы мүмкін. Сол модель күресе бастайды. Сол бөлшегі күресе бастайды. Сонда адамда бір жағынан білім аламын деген бір бөлшегі бар, сосын оған қарсы бөлшегі болады. Қарсы бөлшегінде көп наным сенімдер болатын болса, білім алам деген бөлшегі тотап қалады, жүрмей қалады. Түсіндіре алдым ба? Курс алғанға дейін күшті энергия болады, күшті сезім болады, ал оқи бастаған кезде өшіп қалады. Не үшін? Өйткені іште бір программа қосылады. Там, білім алу ол қарым-қатынасты бұзады да. Немесе білім алу ол абыройсыз қаламын дегендей. Сондай әр түрлі адамда модельдер болады. Мысал ретінде айтайын. Там мектеп кезінде қыз бала бір сабаққа жақсылап дайындалып келді. Күшті әдемілеп айтып болды. Бірақ оған 3 қойды. Немесе 4 қойды. Иә, 4 қойды. Әдетте бұлай айтқан балалар 5 алып жатыр. Неге 4 қойды? Себебі ол күні басқа апай келген. Басқа апай келгенде, ол апайдың ойынша ол 4-ке айтты. Ал алдыңғы апайдың ойынша ол 5-ке айтып тұр. Және барлық оқушылар да тура солай айтып 5 алып жүрген. Бірақ бұл 4-ке. 5-ке айттым деп ойлайды, бірақ 4 алып қалды. Или 3 алып қалды. Немесе ұялғаннан, қысылғаннан айта алмай қалды. Бәрі күлді оған. Болды. Мен біліп алып ізденуім күлкіге айналады деген сондай бір байланыс пайда болды да. И сол нәрсе іске қосылады. Сондықтан мен курстың басында арнайы жаңа техника берем. Именно алғашқы 4 күннің ішінде білім блогын анықтау. Егер сізде білім блогы болса, сол білім блогымен анықтап трансформациялауыңызға болады. И все. Енді сізге білім алу кедергі емес. Бәрі жеңіл.
бәрі оңай, аллаға шүкір. Ошо менің ұраным сондай. Менің ұраным сондай. Мен үшін бәрі оңай, бәрі жеңіл. Бәрі де оңай. Ана Молла Назардың күшті өлеңі бар ғой, бәрі де оңай деген. Сол менің ұраным. Қарым-қатынаста да бәрі де оңай, саяхаттауда оңай, бәрі де оңай. Бәрі де оңайдың ішінде бәрі кіреді. Ішін менде қандай запрос болады сенде, соған сәйкес Алла Тағала саған жаратады. Бірақ бір қызығы, тілмен айту оңай бұны. Ал жан дүниемен оған сену көп адамдарда қиындау. Менің мақсатым сол қиындау деген нәрсені жан дүниемен, я, тіл, жүрек, амалмен бірдей өзгертуге көмектесу. Түсіндіралым ба? И все. Жас жандарым сол, курс жайлы толық мәліметті төменге жазып қоямын. Бүгін ертең, 2 күн қалды. 2 күннің ішінде тіркеліп үлгілеу қажет. Бүгін ертең рассрочка бар. 2 айға бөлу немесе жаңа 12 айға бөлу, бөліп төлеу. Бүгін ертең бірден 140 мың теңге төлеп қатыссаңыз да болады. Өткені 140 мыңды бірден төлеп жатқандар да бар, Аллаға шүкір. Бұл өзіңіз үшін жасалынған болашақ, жаңа болашақ, жаңа модель. Бақытты, бай қуатты болашаққа салынған инвестиция жандарым сол. Мейлі сізде айлық табыс 100 мың болсын, 200 мың болсын, 100 миллион болсын, я? Бірақ оны сіз релакс халде жүріп те таба аласыз. Релакс халде жүріп те жұмсай аласыз. Міндет түрде қорқып, немесе там шауып, жүгіріп, қиналудың қажеттілігі жоқ. Келістік па? Ізгі ниетпен рухани ұстаздарыңыз Алмас ақын. Алла қайырлы берекелі білім болсын сізге де, бізге де. Сау болыңыздар. Дубайдан дұғай сәлем.